2025 жылға дейін Қазақстанда мұнай өндіру көлемі 104 миллион тоннаға жеткізілет. Ал 2019 жылы 4-ші мұнай өндеу зауыты салынуы ықтимал. Қазір елде 330 мың тонна қаралтын қоры бар. Ендігі мақсат импортты азайтып, экспортты еселеу. Сәл кейін шегінсек, өткен жылы еліміз мұнай сатудан 26,6 миллиард доллар тапты. Бұл жалпы әлемдік мұнай табысының 3,2 пайызы. Нарық кезет сайтының хабарлауынша, Қазақстан мұнай пайдасы бойынша 10-ші орында тұр. Көшті Сауд Арабиясы бастайды. Мұндағы табыс 133,6 миллиард доллар. Еліміздің мұнай өндірісінің драйверлері. Әдеттегіде үш ірі мұнай-газ жобасы – теңіз, қарашығанақ және қашаған болып отыр. Аталмыш жобалар орта мерзімді уақытта елдің экономикалық өсіміне айтарлықта үлес қосуға мүмкіндік береді. Мұнай өндіру көлемі 2025 жылға қарайда өсетін болады, және жылына 104 миллион тонна деңгейіне шығады. Ол үшін барлық үш кен орнында одан әрі кеңейту және өндіруді ұзарту жобалары жүзеге асырылуда. Өзгеде тақырыпқа ойыссақ, отандық аяқ киім өндірушілері ел нарығын толық қамти алмайды. Өткен жылы сұраныс 1,9 пайызға өтелсе, бұл 2,4 пайызды көрсетті. Қазақстандағы 14 кәсіпорын жылына 1,5 миллион жұп аяқ киім шығарады. Қой мен бұзау терісінен ғана тігілетін сапалы өнімнің бағасы да қолжетімді. Дегенмен ел тұрғындары түрлі сападағы шетелдік өнімдерді кигенді жөн көреді. Елімізге жылына 50 миллион жұп аяқ киім импортталады. Өнімнің экспорттайтын кәсіпкерлерімізде жоқ емес. Қалай десек те, отандық өнімнің үлесі азайып келеді. 8 айда елімізде 632 мың жұп аяқ киім тігілген. Бұл өткен жылмен салыстырғанда 24 пайызға төмен. Енді отандық өнімді дамыту бағытында аяқ киім өндірушілерінің одағы құрылады. Ал Қазатомөнеркәсіп ұлттық компаниясының акциялары IPO аясында Лондон қор биржасы мен Астана халықаралық қаржы орталығында сатылатын болады. Самұрық-Қазына аталған компанияның 15% акциясын сатылымға қоймақ. Бұл 38 миллион 903,491 акция. Оның әрбірі шамамен 11,16-16,14 доллар аралығында болады. Бұл компанияға қосымша 3-4 миллиард доллар кіріс әкеледі. Айта кетерлігі, компания акцияларының 25%-на сатуға құқығы бар. Соңғы ақпарат, Шығыс Қазақстан, Павлодар және Ақмола облыстары бюджеттің ашықтығы бойынша көшбасшы атанды. Ал Алматы облысында көрсеткіш төмен. Зерттеу Ресерч Институт қоғамдық қоры мұндай бағалауды әр 2 жыл сайын өткізеді. Динамикаға көз салсақ, 2015 жылдан бері Алматы облысы өз көрсеткішін 26 ұпайға төмендеткен. Ал Павлодар облысы 22 ұпайлық өсімге ие. Марал, мендегі ақпарат осы, сөз кезегі өзіңізде. Экономикаға шолу жасаған Мерей Мұратханқызы, жаңалықтарымызды жалғастырамыз.